Ал апай, сіз біздің кітапхананың мамандарына қазір волонтер болып көмектесіп жүр екенсіз, иә? Осы волонтер болуыңыздың себебі неде? Волонтер менің ұғымымша біреуге көмек көрсету, білгенін беру. Енді мен бәрін білем демеймін, бірақ мен өзім осы жасқа келсем де біреуден білуге құштармын. Өзім 40 жыл мектепте мұғалімі болып істедім. Семейдің педагогикалық институтын бітіргем, тарих және тіл әдебиет факультетін. Қазір зейнеткермін. Біраз уақытым бар. Қаланың өміріне де үйрендім міне. Сондықтан қазір өзімнің сол 40 жылда жинаған біраз білімімді жастарға бергім келеді. Абай бірінші қара сөзінде айтады ғой. Ақ қағаз бен қара сиян алдым. Жазуды толғандым. Керегін алып оқыңдар, миларыңа сақтыңдар. Керек емес екен, жата берсін дейді. Сол секілді осындай волонтер болудың үлкен бір себебі. Менің мысалы осы айтқанымды, мен кейбір қағидаларымды жастар бойына сіңіргісі келсе, сіңірулерінде болады. Ал сіңірмейін десе, қабылдамайын десе, ол еріктерінде. Сондықтан өзім де үйренейін деп, білгенімді біреуге де үйретейін деп осы волонтерлыққа келдім. Менің өзім Марқакөлдің тумасымын. Сол жерде мектеп бітірдім, Семейде оқыдым, қызмет бабымен Күршім, Улан, Өскемен қалаларында, қайтадан Марқакөл аудандарында қызмет еттім. Сонда филологсыз ғой, апай? Тарих және филологпын. Бірақ тарихты алғашқы жылдары ғана дәріс бердім, себебі тарих сағаттары мектептерде аз ғой. Содан соңғы 20-25 жыл тек қана тілмен әдебиетке кеттім. Қазір біздің математика қиын дейді, физиканы қиын дейді. А бірақ мен айтар едім, қазіргі ұстаздарға, әсіресе мына жақсы ұстаздарға, мына әдебиет пен тарихты үйрету өте қиын. Неге деңізші? Мысалы, математикада көп өзгеріс жоқ. Архимедтің есеп кітабы, ана Пифагор теоремадар сол күйі сақталынған. Сол секілді Менделеевтің де таблицалары. Ал біздің мына тәуелсіздіктің арқасында, қазіргі соңғы кезде рухани жаңғыру саясатының арқасында біз тарих қойнауынан қандай тамаша материалдар алып жатырмыз. Әдебиет мүлдем өзгерді, тарих мүлдем қопарылды. Бір кезде біз ерте дүние тарихын оқыдық, орта ғасыр тарихын оқыдық. Мысалы, мен өзім СССР тарихы, а қазақ тарихы бір кішкентай ғана кітап шығып. Әдебиеттен де солай болды. Онда да туды, өлді мынандай шығармалар қалды деп. Ал жеке тұлға ретінде оның әрбір шығармаларының терең тағылымын біз жеткізе алмадық. Әсіресе 90-шы жылдардан бастап өзім қызмет етіп жүргенде, рахмет, сол кезде Жас Алаш, қазақ әдебиеті газеттерінде керемет-керемет жаңа материалдар шықты. Сол материалдардан мына Көкбайдың, Тұрағұлдың бір кезде тастап кеткен еңбектер, Шәкәрімнің, Абайдың еңбектері қайта жарық көрді. Міне соны қайта оқуға мәжбүр болдым. Қазір мына әсіресе ұстаздарға айтатын, жалықпаңдар, ізденіңдер, себебі әлі де тексерілетін дүние өте көп демекпін. Абай менің ең басты кейіпкер. Бұл Абай жалғыз менікі емес. Абай төрткүл дүниенің ғұлама тұлғасы. Саф алтындай өлеңдер жинағы, терең мағыналы философиялық ойлары, жауқазындай аудармалары. Менімше қазір енді бүкіл әлем танып отыр. Абай десек қазақ дейміз, қазақ десек Абай дейміз. Абайдың өмірбаян зерттеген уақытта өзім мысалы Абай жолы романы туралы сөз болды. Міне сөз болғанда көбінесе біз сондағы басты кейіпкер Құнанбайды жағымсыздау етіп көрсетті. Өзіңіз білесіз. Бірақ Абай жерден шыққан жоқ, ауадан түскен жоқ. Абай әкенің күші мен ананың сүтімен пайда болған бала. Бірақ қазақ айтады ғой, тегіне тартпағанның қарсысын. Міне сондықтан Абайды Абай еткен бірінші өскен ортасы, шыққан тегі, қоршаған ортасы, білімге зеректігі және ізденпаздығы деп ойлаймын. Ал жастарға айтарыңыз енді? Сұлтанмахмұт Торайғыровтың мынандай сөзі бар: Абайды оқы, жалықпа дейді. Ғабит Мүсіреповтің мынандай сөзі бар: Абай жолын оқыңдар, бірақ оқығанда әрбір мұхтардың сөзіне терең бойлап оқыңдар дейді. Ең бірінші кітап білім бұлағы, соны ұмытпау керек.
Ие, қазір технология өскен заман. Қазір барлығы техниканы күшімен. Бірақ сөйлей білу үшін, жазу білу үшін, ойынды білу үшін кітаптың орны бөлек. Сондықтан қазір жастарым айтатын балаларым, қарғаларым, терең білімді меңгеріңдер. Алтын қазынаға өңіліңдер. Еңбек етсеңдер ерінбей, әр уақытта тоя қарындарын тіленбей. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз.